Саламатсыздар ма студенттер, біздің бүгін соңғы дәрісіміздің тақырыбы, яғни 15-ші екі PHP бағдарламалау тілі. Сабақтың жоспары. Бірінші сұрақ PHP сипаттамалары, екінші PHP кодына HTML-ды ендіру. PHP серверде орындалатын программалау тілі. Программа немесе скрипт деп аталатын нұсқалар тіздегі PHP тілінің интерпретаторы арқылы орындалады. Басында PHP сөзі персонал но хоме пейджи, яғни өз бетім деп түсіндірілді. PHP тілін 1994 жыл аяғында Расмус Лердор ұсынған болатын. Оның алғашқы нұсқалары сайтты және ондағы резюмені қаншадан көрген қадағалау мақсатында жасалған болатын. Бұл тілдің бастапқы бір нұсқасы 1995 жылы шығып, ол персонал хоме пейджен соус деген атпен белгілі болды. PHP тілі тек практикалық есептерді шешу үшін арналған құрал ретінде өңделген. 1997 жылы PHP қысқартылуы персонал хоме пейджі емес PHP нуперфект процессор болу керек екені шешілді. PHP-тің артықшылығының ең басты оқиғасының бірі ол HTML кодына ендірілу. Бұдан бағдарламаушыға HTML-дің жай шығаруын көрсету үшін код командалы бағдарламаларды жазбауға болады. HTML және PHP кодтарын керейінше кезектеуге болады. PHP тілінің ерекшеліктері. PHP HTML кодқа қосылатын, бірақ серверде орындалатын скриптер тілі. PHP келесі түрдегі үзіндіні жазуға мүмкіндік береді. HTML, title, одан кейін сұрақ белгісінен басталып, print, hello world деген тұр, яғни сұрақ белгісінің жануын, сұрақ белгісіні ашып, сұрақ белгісіні жауып тұр. Және title-дың жабылу белгісі HTML-дың жабылуы. Hello world хабарламасы веб-беттің тақырыбында шығарылады. Әрине, PHP-дің сценарийін орындау үшін PHP серверіндегі бағдарламалық жабдықтауды құрып және орнату қажет. Бұл процесс загрузки и установки PHP API бөлімдің негізгісі болып бейнеленген. Бөлімге кейбір қолданушылардан келген PHP жағына шығатын тілдің қысқаша тарихының фрагменттік жауаптар жатады. PHP кодын жазуды PHP-ге көшу деп атайды. PHP-ге көшуді толтырудың 4 нұсқасы бар. Стандартты тесттер, қысқа тесттер, скрипт тесттері, IFTTT стиліндегі тесттер. Бірінші, түкпір әдеттегідей бұрыш, сұрақ белгісі екі қарапайым әдіс, яғни сұрақ белгісін ашып, сұрақ белгісін жауап беріңіз. Екінші, сұрақ белгісінен басталып, әдеттегі PHP екі құжат термі жұмыс істеу кезінде сұрақ белгісін жауап тұр. Үшінші, script language тең тырнақшаның ішінде PHP екі тырнақшаның ішінде тырнақшада front page сияқты кейбір редакторлар осындай нұсқаларды пайдаланады. Сосын скриптің жабылу белгісі. Төртінші, яғни ең соңғы әдеттегідей түп бұрыш
проценттің белгісі эко жақшаның ішінде арти тектер бар тараптарды құру кезінде өзара сәйкестік үшін кавычканы жауып нүктелі отырып одан кейін процент белгісін қойып тікбұрышшаның бұлардың тек екеуін жақшаның ішінде тікбұрыш бірақ есепке ашпай көпінісе яғни кэш бұрыш және скрипт лангойда тең болады кешпи скриптің жабу белгісі кез келген уақытта қолдануға болады қалғандары серві ерекшеліктеріне қарай кейде орындалмайды PHP файлдарының кеңейтілуі яғни типі PHP немесе PHTML болуы тиіс соңғысы кейде іске қосылмауы да мүмкін кейбір серверлер ерекшеліктеріне байланысты басқа типтер де қолданыла береді оны тек провайдер арқылы білуге болады PHP-де түсініктемелерді кіріктірудің бірнеше әдістері бар ең ыңғайлысы екілік флешті қолдану сонымен қатар жақшаның ішінде қиғаш тігіп жұлдызша көпнүкте жұлдызша қиғаш тегіндегі көп жолдық түсініктемелерді немесе тор символы түріндегі бір жолдық түсініктемелерді уникс тілінің түсініктемесі сілтемесі қолдануға болады PHP ECO жақшаның ішінде тырнақша P Hello P-дің жабуы яғни екі флеш бір жолдық сілтеме келесі ECO жақшаның ішінде кавычка P Hello яғни пидің жабуы тырнақша нүктелі тұр тор бір жолдық түсініктеме қиғаш тізіп жұлдызша бұл көп жолдық жұлдызша қиғаш тізіп тұрақ белгісін жауып тұр PHP-дегі ECO командасы бес бетке кездесетін мәтін санда тектерді шығару үшін қолданылады ал командаларды бөлу үшін нүктелі үтір символы қолданылады PHP-де айнымалылар доллар таңбасынан басталады осы таңбаның соңынан әріптік цифрлық символдардың кез келген саны жазыла береді бірақ бірінші символ әріптен басталу керек мысалы доллар белгісі екі доллар төмен жағында бір доллар екі бір доллар алма тұрақты шамаларды яғни скриптінің орындалу кезінде мән өзгермейтін шамаларды сақтау үшін тұрақтылар қолданылады мұндай шамаларға математикалық тұрақтылар құпия сөздер бола алады тұрақтының айнымалыдан айырмашылығы оған мәнді бір рет қана меншіктеуге болады және оны хабарланғаннан кейін өзгертуге болмайды таңба плюс болса қосу дегенді білдіреді яғни манағы айтқандағыдай алдынан доллар белгісін салу керек яғни доллар белгісі а плюс доллар белгісі б нәтижесінде а және в екеуінің қосылысы шығады осы сияқты айыр белгісіне де міндетті түрде алдарын доллар белгісі салу керек көбейтуді де бөлуді де және қалдықта да осындай алдына міндетті түрде айнымалылардың алдына міндетті түрде қалдық белгісі салынады одан кейін есеп шығару барысында таңбалардың бірнеше түрі қолданылады таңба меншіктеу тең болады арқылы берген доллардың белгісі а тең болады бес яғни бұнда а айнымалысы беске тең плюс тең болады яғни қосу арқылы меншіктеу са плюс тең болады бес са айнымалысы са және беске қосылысына тең көбейту
doar com mês que SA, көбейту символат бит. SA айнымалысы, SA және бет көбейтінші тең. Бөлу арқылы мен шектеу. Яғни SA бөлшек тең болады бит. SA айнымалысы, SA-ның беске бөлгендегі жетке бөлгішіне тең. Біріктіру арқылы. Біріктіру, яғни бұнда нүкте арқылы жады. Біріктіру тең болады. SA нүкте тең болады бит. SA айнымалысы SA және 5-тің біріуіне тең. PHP-дің толық операторлары жолдарды біріктірудің ыңғайлы құралы болып табылады. Екі жолдық операторлар бар. Конкатенция, нүкте операторы және меншікті операторлар. Конкатенация операторы, тақшаның үстінде нүкте тең болады. Координация дегеніміз екі немесе одан да көп объектілерді бір бүтін етіп біріктіру. PHP кодының бастапқы және соңғы тектерінің үш негізгі типін қолданып, қарапайым скрипт жазу керек. Тектердің үш типі қолданылатын келесі кодты термин. Яғни, блокнотта бұрыш тұрақ белгісінен басталады. PHP, echo, тырнақша, PHP, бұл PHP тектерін жазудың бірінші түрі. Бірінші түрі, яғни тік бұрыш, қиғаштық P, кавычка, сәнге нүктелі түр, тұрақ белгісінен аяқталады. Екінші, тік бұрыш, тұрақ белгісі эко, тырнақшаны ашып, пи, бұл PHP тектерді жазудың екінші түрі. Яғни пи жазылу және тұрақ белгісін жазған. Үшінші түрі, тік бұрыш, грид лангуажы тең болады, PHP тырнақша алып, эко, пи, бұл PHP тектерін жазудың үшінші түрі. Яғни пи алдында қиғаштық, тырнақша, скриптті жабамыз. Құрылған файлды екі PHP деп сақтаңыз. Веб серверде белгіленген пуманың ішінен көшірмесі салыңыз. Браузерді іске қосып, адрес жолына келесіні енгізіңіз. Мынаны енгізгенімізді енді хабарласып, жұмыс терезесінде скрипт жұмысының нәтижесі пайда болады. Ана үш түрін енгіздік. Бұл PHP тектерін жазудың бірінші түрі, бұл PHP тектерін жазудың екінші түрі, бұл PHP тектерін жазудың үшінші түрі деген алдымызға жазу шығады. Басқару конструкциялары бағдарламалаушы командаларына күрделі бағдарламаларды құратын құралдарды, шарттарды тексере алатын және жұмыс уақытындағы өзгерістерге мән беретіндерді ұсынады. Қысқаша айтқанда, бұл құрылымдар бағдарламалардың орындалуын басқарады. Шарттарды тексеру. Конструкцияларды басқаратындар әдетте шарттардың ақиқат не жалған болуын тексереді және тексеру нәтижелеріне байланысты екеуінің біреуі орындалады. Доллар белгісі А екі тең болады, доллар белгісі Б мәндерін қарастырайық. Бұл мән ақиқат болады, егер А айнымалысы Б айнымалысы тең және керісінше оралған болады. Ақиқат мән нәтижесі бірге тең болып есептеледі, ал жалған нөлге тең. Келесі үзіндіні қарастырайық. Айнымалысы А айнымалысы беске тең, Б айнымалысы беске тең, принт А қосарланған теңдік А айнымалысы Б айнымалысы. Нәтижесінде бір мән шығады. Яғни бұл ақиқат деген мәтін. Тармақталған алгоритмдерді бағдарламалау үшін шарт оператор және таңдау операторы қолданылады. If операторының жазылуы
if өрнек фигуралық жақша орында блогы фигуралық жақша else операторын жазу if өрнек фигуралық жақша орында блог бірінші блог фигуралық жақша әйтпесе фигуралық жақша орында блог екі фигуралық жақша if шартты операторының кеңейту әдісінің бірі else if операторын қолдану ол if шарт операторын тексерудің қосымша деңгейін қосады және шарттар санын көбейтеді. Else if операторының жазылуы if өрнек 1 фигуралық жақша орындау блогы 1 фигуралық жақша else if жақшаның өрнек 2 фигуралық жақша орындау блогы 2 фигуралық жақша қосымша Else фигуралық жақша орында блог яғни n-ші фигуралық жақша бір if болғанда бір if болғанда бірнеше else if операторлары болуы мүмкін мында есепті қарастырайық x бірден кем болған жағдайда x бірден кішінен кем болғанда бірінен кіші жағдай орында яғни бұның жазу мына түрде болады яғни тікбұрыш тұрақ белгісі php әдеттегідей доллар x айнымалынаның доллар белгісінді аламыз тең болады үш эхо фигура а нақшаның ішінде p x-тің алдына айнымалы екі яғни қанын жазу түрі if x айнымалы бірден үлкен болса фигуралық жақша y айнымалы тең болады x айнымалысына эко c y айнымалысы фигуралық жақша else фигуралық жақша y айнымалысы тең болады бір минус екі айнымалы эко p y тең болады y айнымалысы яғни пидің жабылуы тұр және фигуралық жақшаны аяқталады сонымен бүгінгі сабағымызды қорыта келе мынадай бақылау сұрақтарына жауап беріңіздер php сөзінің толық мағынасы қандай php тілін кім және қай жылы шығарды ең соңғы сұрақ php тілінің қандай артықшылықтары